Сәлем, достар! Біз бүгін сіздерге 21-ші ғасырдың ең озық әдістер мен бағдарламалар негізінде білікті мамандарды даярлайтын көптеген тарихшылар мен білімді жастардың ошағы болған сапалы білім ордасы тарих және құқық институтымен танысатын боламыз. Олай болса, кеттік! Тарих және құқық институтының шежіресі 1934 жылы құрылған тарих факультетінен бастау алады. Ең алғашқы деканы Санжар Аспендияров болған. Тарих және құқық институты бүгінде ел тұғырын биік ұстап, мәңгілік ел идеясындағы қазақ елінің тарихын асқақтататын, бабалар ізінен нәр беретін, батырлық рухының негізінде отан сүйгіштікке тәрбиелейтін ел басқарған хандар мен би шешендердің тарихын танымын меңгерте отырып, озық мемлекеттердің білім көкжиегіне жетелейтін сапалы білім ордасы. Тарих және құқық институты білім мен тәрбиені қатар алып жүрген институттардың бірі. Институтымызда әр бағытқа негізделген таспа, өзгертсен, заңгер, жерұйық және студенттік клубтар бар. Мен осы университетті таңдадым. Өйткен мен мұнда лайықты білім алатыныма сенемін. Себебі алға қойған мақсаттарыма жету үшін, біліктіде білімді маман болып қалыптасуым үшін, бізге институтымызда сабақ беретін жоғарғы білікті де білімді профессор, оқытушылар дәріс береді. Мен осы жерде өніп өсіп, қоғамның лайықты өкілі болатыныма сенемін. Институт білім берудің барлық деңгейінде бакалавриат, магистратура және докторантурада үздіксіз білім береді. Жас ғалымдарға бағыт-бағдар сілтеп, ақыл-кеңесін беріп, ұлағатты ұстаздарымыздың қолдауымен ғылыммен айналысуға барлық мүмкіндіктер жасалуда. Жыл сайын білім алушыларға арналып ғылыми тәжірибелік конференциялар ұйымдастырылады. Онда олар ғылыми зерттеу жұмыстары бойынша өз нәтижелерін баяндауға мүмкіндік алады. Әйгілі испан жазушысы Мигель де Сервантес айтқандай, тарих – істеріміздің өткенінің куәсі, қазіріміздің үлгісі мен өнегесі, ал болашағымыздың асыл қазынасы. Осылайша, институт қабырғасында тарих мамандығы бойынша білім ала отырып, ұлттық тарихымыздың ақтаңдақ беттерін зерттеп зерделеуде біз де өз үлесімізді қосудамыз. Тарих және құқық институтының докторантурасында біліктілігі жоғары, терең білімді профессорлар мен оқытушылар біліммен қатар ғылыми бағыт-бағдар береді. Институт білім алушыларына академиялық отқырлық бағдарламасы бойынша шетелде ғылыми тағылымдамадан өтіп келуге барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Институтта философия докторы, яғни PhD бейіні бойынша доктор дәрежесін беру үшін диссертацияларды қорғау жөніндегі диссертациялық кеңес жұмыс істейді. Тарих және құқық институты білімі мен тарихи мұрасы кең сұранысқа ие, соның ішінде білім беру жүйесінде қызмет жасайтын, жоғарғы білікті мамандарды даярлайтын бірден бір оқу орны. Қайырлы күн! Тарих және құқық институтында қазіргі таңда Қазақстан тарихы, әлем тарихы, әлеуметтану және философиялық пәндер кафедрасы жұмыс жасап жатыр. Осы аталған кафедралар тарих пәнінің мұғалімін, яғни гуманитарлық пәндер мұғалімін даярлау және де әлеуметтік бағыт бойынша мамандар даярлау үстінде. Қазіргі таңда 1500-ден астам білім алушылар бар. 1400-і бакалавриат білім деңгейі бойынша, 75 магистратура білім алушылары және де 33 докторантура бағдарламаларында білім алып жатыр. Тарих және құқық институтының оқытушы профессор құрамы 141 адамды құрайды. Оның 23 профессор оқытушысы ғылым докторы, 48-і ғылым кандидаты және де 4 PhD докторы ұстаздық етіп жүр. Тарих және құқық институтының профессор-оқытушылар құрамы білікті, заманауи технологияларды еркін қолдана алатын үш тілді меңгерген оқытушылар профессор құрамы құрайды. Біздің институттың жас болашақ мамандардың оқу үдерісінен бөлек, сонымен қатар өзінің студенттік өмірін қызықты өткізуге барлық жағдай жасалған.
Тарих және құқық институтының түлектері болашақта білім саласында, яғни мектеп, колледж, жоғарғы оқу орындарында, сонымен қатар мәдениет саласында қызмет ете алады. Егер сіз отаныңыздың патриоты болсаңыз, болашақ жас өспірімдердің бойында тарихи жадыны қалыптастырам дейтін маман болам десеңіз, онда біздің институтта сондай маман болып шығуға барлық мүмкіндіктер жасалған.